ал Нұрсултан қаласында коронавирустан көз жұмған 1950 жылы туған азамат 11 бірінші сәуір жедел жәрдем қызметі арқылы провизорлық ауруханаға ауыр қалде жеткізілген екен мұны қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы сәуле кисикова айтты науқастың бойында бірнеше сырқаттың болуына байланысты соңы қайғылы оқиғамен аяқталған онымен жақын байланыста болғандар тексеріліп үй карантиніне жатқызылды жалпы қазіргі таңда ел ордада 363 науқас ем қабылдап жатыр 12 науқастың жағдайы ауыр халде оның төртеуі жасанды өкпе желдету аппаратына қосылған бекітілген хаттамаға сәйкес тиісті ем жүргізіуде басқа науқастардың жағдайы қалыпты брифингте белгілі болғаны ел елордада эпидемиологиялық кезеңде 23 нысан карантинге жабылған бүгінде оның оны ғана карантин режимінде қалып отыр вирустың 267 ошағына дезинфекциялық жұмыстар жүргізілген бұл науқастардың тұрғылықты жерлері мен жұмыс орындары Ел орда бойынша коронавирус инфекциясына 17500 жеті мың зертханалық зерттеу жүргізіліпті ал төрт ден астам адам жедел тестілеуден өткен оның алпыс жағдайында вирус анықталған